Толқынайдап кеткен қайықтың кілті иесіне табысталды. Өңір шекарашылар дауыл салдарынан кемесі ашық теңізге кетіп қалған жігітке көмек көрсетті. Нәтижесінде қайық иесіне салтанатты түрде табысталды. Бүгін Альберт Буралиев өзінің ескі қайығының кілтін қайта ұстады. Себебі қатты соққан дауыл оның кемесін жағадан алыс қалып кеткен еді. Тексеріс барысында қайық теңізге белгісіз бағытта кетіп қалғаны анықталған. Выражаю огромную благодарность департаменту. Мен Қазақстан Республикасы шекара қызметі департаментіне өтініш білдірдім. Бір күн ішінде олар қоңырау шалды. Департаментке бүкіл қорғаныс министрлігіне жеделдігі, ауыз біршілігі үшін зор алғысымды білдіремін. Басынан аяғына дейін әрқашан менімен байланыста болды. Негізі мамандар жеке қайықты тауып берумен айналыспайды, бірақ шекарашылар бұған қарамастан өз көмектерін аямады. Қысқа мерзімде жоғалған кемені тауып, иесін қуантты. Осы арыз бойынша Қазақстан Республикасы шекара қызметі Маңғыстау облысы бойынша қызметкерлері бәрі осы жағдайына жіберілді. Сол бір тәуліктің ішінде техникалық бақылау тобынан дабыл түскен теңіз суында бір қайық табылған. Сол қайық Қазақстан Республикасы азаматының арызының болған екен анықталды. Шекарашылар іздеу шаралары олардың тікелей міндеттеріне кірмейтін тағы ескертеді. Бұдан былай мұндай өтінішпен ешкім көмекке жүгінбейтіне сенімді. Гүлайна Мерген, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.